әйел мен ер тең бе? Бүгінгі хабарда осы сауалға жауап іздеп көрейік. Есенсізбе көрермен тікелей эфирде сұралғы біз бастаймыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Манат Әлиқызы, облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі және Жетісу келіндері орталығынан Айгерім Бағланқызы келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы бүгінгі тақырыпта бүгінгі қазақ әйелінің болмысы жөнінде. Жалпы ер мен әйел тең бе деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Апа, өзіңізден бастайықшы. Жалпы ер мен әйел тең бе деген сауалға жауап бере кетсеңіз алдымен. Кеш жарық көрермендер, ер менен әйел тең деп айта алмаймыз. Ол табиғатынан ер азамат. Біздің қазақтың менталитеті бойынша ер азамат деген біз өмір үнемі жоғары қойып келеміз. Ол азамат, еркек өзінің болмысына қарай киіну керек, болмысына қарай сөйлеп, үйдің отағасысы деп айтқаннан кейін, сол шаңырақтың басшысы, әйел адам, ылғи да айтып жатамыз ғой, еркекке қарағанда әйел адам бір саты төмен болу керек деп. Әйел үйдің анасы, шаңырақты ұстайтын кісі, бала шағаны тәрбиелейтін ана. Сондықтан егер де сол үйдің анасы өзінің ер азаматын құрметтесе, балаларына нау сенің әкең, бұл біздің үйдің отағасысы деп жоғары көтеріп отырса, ондай шаңырақта жаңа ер азаматтың мәртебесі де жоғары болады, үйдегі балалар да сол әкесіне қарап бой түзереді. Енді қазіргі біздің заманда, қазіргі көзқарас бойынша біздің жастарымыз әйел еркектің айырмасы не дегендей, әйел еркектің киімін киіп, еркектің істегенін істеп, біз еркектен кем емеспіз, біздің де тіліміз бар, қолымыз бар, ер азаматпен бірдей бізде жұмыс істей аламыз, сондықтан біз теңбіз дегенді айтып жүр. Ол жұмыс істеу де бәрі орнымен, бірақтан әр заттың өзінің орны бар ғой. Бұрыннан келе жатқан, біздің ата-бабамыздан келе жатқан үйдің отағасы, үйдің ер азаматы, шаңырақтың иесі деген сөздің мән мағынасын қарауымыз керек. Апа, енді жалпы ер адам шаңырақ иесі отағасы деп айтып отырсыз ғой, иә? Десек те, ұлттың ұлт болып қалуына, ұлттық құндылықтардың сақталуына әйел заты көбірек жауапты. Бұған келісесіз бе? Әрине келісем, жаңа да айтып кетіп отырмын ғой. Жаңағы үйде әйел адам шаңырақты аттағаннан кейін бізде қазіргі кезде кейбір көптеген көзқарастар бар де, мысалыға өздеріңіз жүрсеңіздер де көпшілігі әсіресе мына тойларда үйленіп жатқан кезде біздің жаңағы үйді келін түсіріп жатқан кісілер айтады, мен келінім демеймін, қызым деймін деп. Мен осы сөзіңге қарсымын. Қыз деген бұрыннан келе жатқан ата бабада қыз жат жұрттық. Қызды оң жаққа отырғызып, қыз жат жұрттық деген. Яғни қыз ол ертен өскеннен кейін сенің шаңырағыңнан кетіп, басқа бір шаңырақтың түтінін түтететін адам. Ал келін деген сөз, ол сияған керісінше сенің шаңырағыңа келіп, еніп, келін дегеннің өзінде мағынасы шаңыраққа келіп, еніп, ертеңгі күні біздің ұрпағымызды таратып, ұрпағымызды көбейтіп, оны өсіріп, жеткізетін адам. Жалпы келін деген сөздің өзі бір керемет сөз деп айтқыңыз келіп отырған шығар. Енді бүгін біздің студиямызға Айгерім есімді қызымыз келіп отыр. Жалпы Айгерім ханым, айтыңызшы, жалпы Манат апамен келісесіз бе? Жаңағы айтып жатыр, иә, ер азаматтың жұмысын істеп жатырмыз, ер азаматтың киімін киіп жатырмыз. Расымен де қазір жаңағы тіпті шаш үлгісі әйел адамдардікі, қыздар жаңағы ер азаматтардікі сияқты. Жалпы бұған көзқарасыңыз қалай? Армысыздар баршаңызға. Апа, сәлеметсіз бе? Мен негізінде сіздің сөзіңізбен кішкене келіспеймін. Еткені ол сіз бұрынғы заманның несімен айтып отырсыз, қазір бізде 21-ші ғасыр, мысалы, біз әйел адам болғаннан кейін, мысалы, біздің құқығымыз бар дегендей. Мысалы, шалбар кию, мысалы, маған өзіме ыңғайлы. Өз басымен айтай, менде кішкентай кезімнен анам, апам, мысалы, анам 50 жасқа дейін көйлек киіп келген, осы 50-ден кейін, енді қазір өзінің жұмысына байланысты. Шалбар кию. Иә, шалбар кию жүр. Өйткені медбике болып жұмыс жасайды, сол үшін оған қазір ыңғайлы.
бірақ маған кішкентай кезімнен бер маған айтқан көйлек кей, қыз нәзік болу керек деп. Бірақ өзім маған шалбар ыңғайлы. Өйткені шалбармен де мысалы жүріп, нәзік жүруге болады апа. Мысалы шалбар киіп, мысалы айбат, мысалы не рубашка киіп, мысалы әдемі киінуге болады деп ойлаймын. Сіздің енді әйгерім ханым, жалпы айтыңызшы, ер мен әйел тең бе? Ер мен әйел тең деп айта алмаймын. Ер адам сонда да бір жоғары сатыда тұрады. Бірақ әйел адам кішкене бағынышты болу керек. Бірақ та негізінде қазір апа айтып отыр ғой, жаңағы бір бо кеткен әйел адамдар шалбар киеді, не киеді деп. Мысалы, сонда да әр әйел адамның ол өзінің несі ғой, өзінің ыңғайы, өзінің мысалы талабына байланысты, жұмысының талабына байланысты. Кейбір жерлерде мысалы қазір әйел адамдар Алматыда троллейбус айдайтын әйел адамдар бар. Ол жерде мысалы юбка мысалы кейбір кезде кидірмейді, шалбармен жүреді. Сол сияқты жұмысының талабына байланысты әйел адамдар солай қазір киініп жүр деп ойлаймын. Енді апа, жалпы жастар деп айтамыз, иә? Жаңағы енді бұның өзіне жаңағы заман талабына сай киіну, барлығымыз енді бірден осындай сұрақ қойсақ, бірден осылай жаңағы жауап береміз, бұл заман талабы деген сияқты. Ал енді қазіргі үлкен апалардың өзі жаңағы өзіміздің осындай жаңағы дүниені сақтап жүр ме? Ұзын көйлек, жаңағыда шалбар кимей, ондай жоқ қой. Қазір енді бұрынғы кезде апа деген кезде көз алдымызға ақ орамалын таққан, ұзын көйлегін киген, иә, камзолын киген апалар елестейтін еді. Ал қазіргі кезде әрбір заманына қарай адамы дегендей, бұл енді жаңа 21-ші ғасыр деп жатыр ғой. Біз қанша қазақ болғанменен заман өзгерген сайын, ол заманға қарай талап тілектер де өзгереді. Ол жаңа мына балам айтып жатыр, бізге сым ыңғайлы деп. Ер азаматтың жұмысын істегеннен кейін бұтқа сым киіп жүр. Сымменен ғана көрікті емес, адам көйлекпен де көрікті ғой. Ол апаларда осындай қазіргі үйде қыздары бар, келіндері бар. Ой, мына осылай киініңіз сіз деп апаларды үгіттеп жүрген адамдарда, бірақ апалардың өзінің көзқарасы болу керек қой. Бұрын ертеректе бір бейкісі жаңағы атқосшысына айтқан екен. Біз дайындал, бір елге құда болып барамыз деп. Сонда атқосшы айтыпты, сіз неге ол үйдің қызына енді ынтызар болып қалдыңыз деп. Сонда жаңа бейкісі айтқан екен. Біріншіден ол қыздың шашы ұзын екенде, бұрымы жуан екен. Бұрымы жуан болған сөз, қара құралай көз, ұзын бұрымды сұлу қыз болады деген сөз. Екіншіден оның жамбасы, мұқын сүйектері кең екен. Оның несінде жатқан бала, оның жатырында жатқан бала, ертеңгі күні еркін өсіп, дұрыс жетілетін бала болады деп. Үшіншіден ол қыз бала аяғының ұшыменен жүріп, дыбысын білдірмей жүрді. Бұл не дегенді білдіреді? Бұл өте қыз тәрбиелі, инаватты, көркем мінезді қыз дегенді білдіреді. Төртіншіден қыз адамның бетіне тіке қарамайды екен. Бұл ол қыздың имандылығын, оның көргенділігін, оның әдептілігін білдіреді деген екен. Сондықтан мен құда түсуге бара жатырмын деп. Жаңағы айтып жатқан біздің қазіргі мына сымдарымыз, бұны мен неге айтып отырмын жаңағы жамбасы деп. Біз кішкентай кезінен балаларға қазіргі мына женси деген сымдарды кигіземіз ғой. Бұлар қатты өте денені тартып тұрады. Сіздер егер естіп жүрсеңіздер, бұл медицинада да айтылады. Денені қатты кішкентай кезінен бастап, денені қысып ұстағаннан кейін бұл баланың жамбас сүйектері қыз баланың да қатты өспейді. Содан келет дағыны келе-келе жамбастары да жаңа тар қуысты болып, өте бала, қыз балалар үшін әсіресе тар сымдарды киген тек қана бұлай сыртқы модысы ғана емес, ол денсаулыққа да өте зиян. Қыз бала өзінің болашақта әйел, әйел адам болатынын білу керек. Сондықтан осы денсаулыққа бұл зия көп зиян келтіреді. Енді жалпы апа, осындай дүниелерден жалпы бас тарту үшін не істеуіміз керек? Нені қабылдап, неден бас тартуымыз керек? Бұндайды бас тарту үшін жаңағы біздің қазіргі кезде бәрінің көзі ашық оқыған ғой.
жас келіндеріміз, қыздарымыз, үйде тәрбиеден бастап, көйлек кей деп, көйлек қай қызға жараспайды. Кез келген қызға көйлек жарасады. Көйлек кигізіп, оны сен келешек бола кішкентай кезінен көйлек кигізіп, саған көйлек әдемі жарасады деп, кішкентай қызға сен ана боласың деп, кішкентай кезінен есейе келе, егер аса тар киме, келешек сен ана боласың, сенің денің дұрыс қалыптасып өсу керек деп, үйретіп, кәдімгідей қолға алатын болсақ, мүмкін бұл дұрысталуы мүмкін. Енді сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке назар аударайықшы, экранға қараңыздар. Әйел өзгеше жаратылыс. Оның өзіне тән болмысы, өзіне тән нәзіктігі бар. Адам көргі шүберек те емес пе? Әйелдің болмысы мен нәзіктігін ерекшелеп тұратын осы киім. Есті қыз етегін қымтап отырады дейді қазақ. Көйлек деген әйелдің сәні. Көйлек кигендердің көп жері жабық болғандықтан бейсауат көз сұқтанбайды. Көйлектілер етек жеңін реттеп қымтана жүреді. Қадам басу жүрісі соған сәйкес сыпайы, аяқ қолын қалай болса солай қозғамайды. Көйлек әйелді артық қозғалыстан тежеп бір қалыпты ұстайды. Тіпті денесіндегі кем-кетік жері елеусіз қалады. Ал шалбарды ыңғайлы деп киіп жүргендер кез келген ортада аяқты ерлерше айқастырып та, екі аяқты алшақ қойып та отыра береді. Осыдан кейін болар еркек мінездес, еркек пішіндес, еркек жүрісті әйелдер көбейді. Байқағаным денені жалаңаштау, үнемі шалбар кию әйелдің мінез құлқын, жүріс тұрысын, қимыл қозғалысын өзгертпей қоймайды екен дейді Зейнеп Ахметова. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, бүгінгі сұралғының тақырыбы әйел мен ертең бе деп аталады. Сіздерден қоңырау күтудеміз біз. Тіптен жаңа көрермендеріміз хабарласпай жатыр бізге. Тақырыпты айта кетейік. Енді әйгерім, айтыңызшы, жалпы әйел адамның орны отының басында, бағы күйеуінің қасында дегенмен келісесіз бе? Жоқ, келіспеймін. Не себепті? Келіспеймін. Енді қазірде тағы да айтып өтейін, қазір заманның ағымына байланысты ер адамдар да өзгеріп кетті. Мысалы, кейбір ер адамдар... Үйде отырған әйел адамды кейде жаңағы қаламайды, оның жұмыс істегені қалайды. Мысалы, өзімді, өзім деп алайық. Мысалы, мен уже 3 жылдан көп аса үйде отырдым. Қазір тұрмыстасыз? Тұрмыстамын, екі ұлдың анасымын. Сол өзімнің ата-енем айтты, жұмыс істе, дамы, жаңаға күйеуіңе. Үйде отырып қарайып қалма, иә? Иә, иә, иә. Өйткені өзімнің ата-енем де қазіргі заманның ағымен жүреді. Жастар нешеде ата-енеңіздің? 61-де. Екеуде. 60-тан асқан демек, иә? Енді ол кісілеріміздің демек түсінігінде жаңағы жастар үйде отырмау керек, иә? Қыз бала болсын жаңағыдай жұмыс істеу керек деген сияқты. Апа, сіз келіндеріңізге, балаларыңызға осылай айтасыз ба? Әрине, менің келіндерімде жұмыс істейді. Ол жаңағы отбасы, ошаққасы деген ол бұрын болған кезде, ол кезде қазіргідей емес қой. Ол кезде барлық ауылда тұрады, мал өсірумен айналысады. Яғни мал өсіргеннен кейін ол үйдегі келінде кешкешейін жұмыс сол ғой жаңағы. Қазір біз айт жатырмыз ғана шағын бизнеспен айналысады. Сол кездегі шағын бизнестің өзі сол үйдің жаңағы шаруасы емес пе? Малға қарайды, оның жаңағы сиырын сауат, пісіреді, түсіреді, тамағын істейді. Олардың қолы тимеген, олардың жұмысы ол кездегі жұмыс сол болған. Енді апа, қазіргі кезде де ер мен әйел тең бе дегенде жұмыс істеткісек. Енді ондай болса неге тең деп айта салмаймыз? Ол қазіргі кезде жұмыс істететін, қазіргі кезде көбісі жаңағы ауылдың өзі де қалаға теңесті. Қазіргі кезде мал шаруашылығымен көп адамдар айналыспайды. Қазір бәрі оқыған, оқығаннан кейін, енді білім алғаннан кейін әрбір адам өзі даму керек. Әлгі заманның озығы бар, тозығы бар деген бар ғой. Алға қарай дамып келе жатырмыз. Қазіргі біздің жастарымыз дамып жатыр. Ол дамыған баланы тәрбиелеу үшін анасының да көзі ашық болу керек. Ол оқиды. Оқығаннан кейін өзінің жарына көмек бір жағынан үйіне қолғабыс болып, ол да ақша табу керек, ол да жұмыс деп өзін дамыту керек. Бұны енді қазір отыр деп айта алмаймыз ғой. Қазіргі кезде
бірдей жұмыс істеу керек. Ал енді мен азаматпен бірдей жұмыс істеп жүр екенмін деп еркек болып кетпейді ғой ол. Бәрібір әйелдің өз орны бар үйде, еркектің өз орны бар үйде. Манат апа, қалай ойлайсыз? Жалпы қазіргі қыз-келіншектер, жалпы қазақ әйелі өзін бір нәзік жандымын деп сезінуден қалған сияқты, қалай ойлайсыз? Ол енді мен ер азамат сияқты жұмыс істей аламын, мен ақша таба аламын, мен сонымен бірге тең деңгейдемін деген сияқты. Міне, өзің айтып отырсың, мен. Қазір меніміз көбейіп кеткенде, мен табамын, мен ақша табамын дегенмен, сол кезде ол еркек сияқты өзіне қарамай жүрген жоқ қой. Ол алатта тағы жақсы киінгісі келеді, боянғысы келеді, нәзік болғысы келеді. Ол нәзіктігі жойылған жоқ. Тек қана бізде қазіргі жастарда ойы өзгеріп, мені көбейіп кеткен. Неге мен де ақша тауып жатырмын, мен де азаматыммен бірге жұмыс жасап жатырмын, мені көбейіп кеткен ғой, кішкене басылып, мен азаматым, мен бірге жұмыс жасам, өзім балашағамда сұрауға. Бірақ мен нәзік жандымын деп, өзінің орнын кішкене ұмытып, менге кетіп қалғанда қазіргі жастар, мені көбейіп кеткен. Апа, ол қазір, мысалы, бұрынғы біздің әкелеріміз, аталарымыз мүлден басқа болған. Қазір заманның ағымына байланысты еркектерді қазір кішкене ер мінезді емес, кішкене әйел мінезді болып бара жатыр. Өзім былай, мысалы, бауырларым бар, мысалы, жолдасым бар. Әйгерім, дәл қазір осы сұрақты жалғастыратын боламыз. Сөзіңізді бөлгенге кешіріңіз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдайық, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, рахмет. Үлкен апамызға қош келдік, келіп жаңға да қош келдік. Осы өте келісемін. Қазіргі заман өзгерген жоқ, адам өзгерді. Енді әйел адам, ер адамнан кіші болу керек. Енді заман өзгерді деп, шалбар киіп атаның алдында тырысып-тырысып жүруге болмайды ғой. Шалбарды киюге болады, бірақ орынды мен. Енді алпыстан асқан апамен ата болады ғой, келешекте келіндері бар, немерелері бар, бірақ тәртіп айтуға болады ғой. Бірақ бәрі отбасын сұрап болсын, отбасын тәрбие деген. Бізде басқан бәрі шығады. Енді шалбар күйі ол қазіргі ол ішкінде қата бола алмайсың, бірақ оғанды жерінде күйі көріп қой, үйленмейсің. Атаның алдында енді алдына қинақ қойды. Ғали апай, енді айтыңызшы өзіңіз, жалпы ер мен әйел тең бе деген тақырып алып отырмыз. Расымен де әйел мен ер тең емес, оны барлығымыз білеміз. Жалпы тақырып ретінде алып отқаннан кейін, жалпы бүгінгі қазақ әйелінің болмысы қандай сіздің ойыңызша? Енді жастарға бәріне топырақша шығу болын, бірақ кейбіреулер санап, өздерін бек сұрайды. Бірақ негізі ер адамсыз болмайды. Негізі. Жақсы әйел жаман еркекті үлгі тартады деп, жаман әйел жақсы еркекті жерге басады деп. Сол айтпақшы. Ер азаматты сыйлау керек деп. Иә, енді Ғали апай, дұрыс қой, ер азаматты барлығымыз сыйлаймыз. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Енді осы ісінің сөзімен жалғастыра кетейінші. Жаңа мынау қарсында отырған келініміз айтып жатыр. Бұрынғы біздің әкелерімізбен қазіргі азаматтар тең емес. Ол қазіргі азаматтарды тең емес етіп отырған кім? Мысалы, сен өзің екі ұл өсіріп отырсың. Ертең сенің екі ұлыңның сол әлсіз болғанын қалайсың ба? Бұлың олай болып отырғаны неден? Жаңағы мен айтып кеттім ғой, біздің жастарымыздың мені көбейіп кеткен. Егер біздің жастарымыз ол азаматтардың басын қадірлесе, үйдегі балаларға да әкең, бірденке болса әкеңе айтам, әкең келеді, әкең ренжиді, әкеңнің қабағына қарайық деп. Мысалыға, мына бізбенен, біз түріктесті қалықтарымыз ғой, мына түрік елдерінде жаңағы әкелері келіп, бірінші бастап тамақ ішпей, балалары қолын салмайды тамаққа. Дастарханға отырмайды. Сондай бір тәрбиені егер әйел адам, мысалы соның бәрі өздеріңе байланысты, мені өзің айтып отырсың еркек. Ол еркекті ондай жасап отырған, әлсіз жасап отырған кім? Сендер сияқты келіндер. Манат апа, демек қазіргі ер азаматтың әлсізденіп бара жатқаны әйел адамға тікелей байланысты ма? Әйел адамдарға байланысты. Жаңа кісі айтып кетті ғой, егер жақсы әйел жаман еркекті түрге сүйрейді, ал жаман әйел жақсы еркекті көрге сүйрейді. Дұрыс айтасыз, сол жаңағы еркекті жаңағыда үйінде
қан патшадай ғып, әкең, әкеңнен орыс, орысат, әкеңне келе жатыр, әкеңді сыйлау керек. Ойбай, әкеңнің, сіз дастарқанға отырмайық, әкелерің кеп қалады, әкелеріңе қараңдар деп, әкені алдыға қойып отырса, біздің еркектеріміз не өзгеріп кетті ма? Апа, мысалы, апа, енді бар ғой әртүрлі, қазір мысалы. Әкесі жоқ, мысалы, әкесі жоқ, мысалы, анасы тәрбиелеп отыр, е? Сол қалай қарайсыз сіз? Мысалы, жаңа әкемен қорқытамыз ғой, мысалы, әкесі жоқ, анасы өзі, мысалы, жалғыз бастан олар көп. Мысалы, жыл сайын, мысалы. Сол. Енді апа, сіз жалпы ер азаматтарды жақтап отырсыз ғой, енді дұрыс әрине. Бірақ соны түсінбейтін ер азаматтарымыз да бар ғой. Жасыратыны жоқ. Енді олы бес саусақ бірдей емес қой. Оны түсінбейтін ер азамат болғанда жаңағы бәрі тәрбиеден қой. Тәрбие тал бесіктен, отбасынан басталады. Одан кейін өсе келе бала көшеден тәрбие алады. Жаңа айтып жатыр мысалға әкесі жоқ болса қайтеді деп. Әкесі жоқ болса да ақылды әйел баланы тәрбие алады. Балам ертеңгі күні мынау енді жаңағы әкесі жоқ болғасы мынау мынандай болып қалды демесін. Біздің сен қазақтың баласысың, қазақтың ұрпағысың, қазақтың атына намысына кір келтірмей, қазақ деген былай болады, қазақ деген осындай болады деп ерлікке тәрбиелеуге болады ғой. Ол енді әкесі жоқ екен деп оны тәрбие дұрыстап тәрбиелеп, немесе жан жақта адам жоқ па, бұрын неге әлгі ұлың өскенде ұлы жақсымен көрші бол, қызың өссе қызы жақсымен көрші бол деп неге айтқан? Ауылдағы үлгі тұтатындай азаматтар бар ғой. Ондай жағдайда сөйтіп айтуға болады. Мен көрдің бе, ана бір кішкене жағдай болмай жүрген азаматты, мен анау анандай болып, ана кісі неге анандай болды? Ол намысқа қарап, еркектік сол сияқты өсу керек. Мені бойыңды солай түзе деп, кәдімгідей тәрбие беріп отыру керек қой. Оны әкесі жоқ екен деп оны қызғып тәрбиелемейсің ғой. Ол сияқты тәрбиелеу керек орында. Апа, енді жалпы сіздің ойыңызша қазіргі өсіп келе жатқан біздің ұрпақ, иә, жалпы бұрынғы кездегі аналарымыздың образын сақтауы керек пе? Ол енді бұрынғы кездегі аналардың образын сақтау керек деп мен енді өйтіп айта алмаймын. Әрбір жаңа айтып жатыр ғой, 20-шы ғасыр, енді 21-ші ғасырмыз. Ғасыр дамыған сайын адам да дамып келе жатыр. Қазір техника дамып жатыр. Жаңаша, бәрі жаңаша болып келеді. Соған қарай адамның да көзқарасы жаңарады, жаңаша өзгереді. Бірақ енді әлгі қазір 21-ші ғасыр екен деп, образды мүлде құртып жіберуге болмайды. Қазақтық жаңағы болмысымызды аз да болса сақтауға болады. Қазақтық енді ол тек қана дүниенің бәрі, қазақтық болмыстың бәрі киімге қарап қалған жоқ қой. Киім, көйлек кисек, кейде жаңағы жұмыс жасап жүрген кезде енді жұмыс істеуіне байланысты басына орамал тағылмайды. Ал үйде ошақ басында үйдегі тамақ істеген кез келген келіншек үйінде басына орамал тағып жүреді. Апа, демек сіздің ойыңызша көшеде жаңағы жұмысқа барған кезде орамалсыз жүріп, тек ас үйде міндетті түрде орамал тақса дейсіз ғой, иә? Ал енді ол көшеде жүргенде де енді апалар орамал тағады ғой, бірақтан орамал тақпаса да адам қыз балалар қазіргі тура қазіргі қыздар құсап шашты мысалы жаңа автобустың ішінде шаш жайып тастаған шаш бізде қазіргі қаладағы жүріп жүрген автобустар өз шағын автобустар ғой. Барлығы осы дүниені айтады. Жоқ, соның ішінде тұрсаң жаңа шашты жайып тастаған қыздардың шашы сенің аузыңа кіріп кетеді әуелі. Оны жайып бізде мысалы қазақта бұрын шашты жаңағы жаман қаралы кезде жаяды деген ғой. Соны жинақтап әдемілеп жүруге болады ғой. Әдемілеп жинақы жүрсе болады, орама тартса жинақ. Енді әйгерімнің пікірін білейікші, сіз шашыңызды жайып жүресіз ба? Жоқ, мен өзім апатамның қолында өскемін. Сол үшін менің өзімнің шашым қалың, ұзын болған. Осы босанғаннан кейін шашым түсе бастағаннан кейін қиып тастадым. Шаш жаңағы шашты мейлінше жинап, әдемі түйіп, әдемі қылдырып, мысалы неше түрлі прическалар бар. Сәнді, иә? Сәнді. Мен шашты жайып жүргенге негіз қарсымын. Өзім оған ұнамайды. Бізге өз ой пікірімен бөлсем деген көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Сізді мына передач қазаққа, жалпы қазақ халқына өте керекті передач болып отыр. Сіздердің передачтарыңыз. Рахмет. Ал мынау қатысып отқан апаға өте ырза болып отырмын. Сіздерге түсіндіру үшін
барлық шындықты бүгінгі керек нәрсені айтып отыр. Айтқанда да бұрынғы тілмен емес, қазіргі тілмен түсінікті қылай. Қазір жастар түсінетін тілде дейсіз ғой. Иә, енді сіздерге айтайын дегенім, мәселе біреу. Мәселе қазақ тіліне көшпей, қазақ біз Қазақстанбыз. Қазақ деген салтқа көшпей, ешқандай әңгіме болмайды. Өйткені жастарымыз Еуропа, басқа ұлтқа көп беріліп кетіп отыр. Осының салдарынан келіп, мен 21-ші ғасырдамын, мен қазіргі баяғы заман емес дейді. Заман емес болғанда қазақтың жәндегі неміз, ағылшын болып кетемейміз ғой біз. Қазақ болып қаламыз, қазақ болып өлеміз. А сондықтан қазақ мемлекетінде заң қабылдау керек. Жаңа еркек пен әйел тең деген сөзге көп адамдар құлап қала жалдайды. Мына апада айтатын ешкім жоқ. Өте күшті айтты. Ырза болып отыр. Аға, сізге бір сауал қойсам. Аха. Жалпы бүгінгі қазақ әйелінің болмысына көңіліңіз тола ма? Болмысына толмаймын. Өйткені басынан тәрбие мемлекет жағынан еркек пен әйел тең. Енді аға, қараңызшы, жастар деп кінәлей бермей, бір уақыт орта буын жаңағы ата, жаңағы апа, ағаларымызға да кішкене қарасақ. Жалпы қазір жаңағы өте сәнді болып жүрген апа әжелеріміз жетерлік. Жоқ, дұрыс айтасын. Мәселе біреу, сәл мемлекет жағынан қандай заң қабылдағанда орысша емес қазақша жазу керек. Қазақтың салт-дәстүрі ескерілу керек. Мәселе осы жерден асып отырмыз. Салт-дәстүр жазғанда, мемлекеттің заңын жазғанда қазақтың ұлт дәстүрі есепке алыну керек. Өйткені қандай жұмыстар аяқталып, біз қазақпыз деген сөз алдымызда тұру керек. Оны ұмыттық қой біз. Айтатын болсақ, Еуропада мындай, Германияда мындай, Америкада. Бізге керегі не? Біз жалпы адамзатқа керек. Барлық заңды қабылдағанда ішінде не тұру керек айналайын. Қазақ деген сөз тұру керек. Жұрттың бәрі қазақ сөйлеу керек. Сонда жастардың өзі келеді. Жасы да келеді, кәрісі де келеді. Рахмет, өзіңізді таныстыра кетіңіз. Мен мына Шымкенттен көріп отырмын. Атым Мұрат, жаңдегі мына сіздерді осында передача шақырғанда түсінік бар. Апаларды шақырып, сәл де болса бүтін халыққа үгіт насихатты айтқандарыңызға ырзашылықпен хабарласып отырмын. Ал сізге, бізге хабарласып, өз ойыңызды пікір білдіріп жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Рахмет, аға. Рахмет, мен қазақпын, қазақ үшін барлық жағдайға барамын. Рахмет сендерге. Рахмет. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Бүгінгі тақырып әйел мен ер тең бе деп аталады. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз.
бізге хабарласыңыздар. Енді әйгерім, айтыңызшы, жаңа көрермендер, көрерменімізде хабарласып жатыр, иә? Жалпы, жастар, жастар, жастар мынадай деп, тіпті жастарды кінәлай береміз ғой. Осы үлкендердің неге жастарға көңілі толмайды? Қалай ойлайсыз? Үлкен кісілерде қазір, мысалы, өзімде көргем, шашын қып-қызыл қылдырып, ернін қып-қызыл қылдырып, каблук киіп ап, менде қарным мысалы ашады. Көңілім тоймайды қазіргі біздің апаларға. Сізге айтып отқан жоқпын, бәріне топырақ шашып отқан жоқпын. Мен ойлайым, жаңа апаларымыз дұрыс жүріп. Апа, жаңа көз алдыма апа дегенде, әже дегенде, ақ орамалды, көйлек киген апа елестейді. Менің апам ешқашан шалбар кимеген, әрдайым көйлек киген. Менің апам деп айтқанға мысалы мақтан тұтам. Кейбір енді апалар, мен де мысалы қараймын кейде апалар. Еріндерін бояп, қастарын татуаж жасаттып, еріндерін кеуір ботық жасаттып. Демек, жастардың өзі үлкендерден үйренетін болып тұр ғой. Менің өзімнің енем айтады. Әдемі енем ерінін қып-қызыл қылдырып бояп алады. Әдемі жүреді, өзін ухаживать етеді. Сонымен маған күтеді, иә. Маған да айтады. Айгерім, өз-өзіңді күт, әдемі жүр деп. Сол мен ойлаймын. Бәрі бірдей емес деп ойлаймын. Мысалы, демек, өзіміздің апаларымыз жақсы жаңағыдай айна болып тұр ғой, көргенін істейді демексіз ғой. Телефон қабылдайықшы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Мен мына хабарларыңызды сәл кеш естіп қалдым. Павлодар, ана Кереку облысының хабарласып отырмын. Енді айтатын пікірім, мына хабарларыңызға мүмкін сәйкес те келмейтін шығар, бірақ кешіріңіздер. Бізде мына өзі бір жылдан бері мына 10-шы каналда қосылайық деген бір хабарды береді. Ылғи қазақтың жас қыздары мен ұлдары отырып алады да, бірі мен бірі ұрсысып, кейде бір төбелеске дейін барып қалады. Ешқандай тәрбиелік мән мағанасы жоқ. Өздері өмірді көрмей отырып, бастарынан өмірдің бір өтіп ауыртпашылығын өткізген секілді пікірлер айтады. Осы каналға бір тоқтау айтып, оған болмай ма, балам? Аға, енді мүлдем, енді расымен де бізге қатысы жоқ сауал қойып отырсыз. Мен өзіңізге бір сауал қойсам, жалпы бүгінгі тақырыпқа байланысты. Қазір, бүгінгі қазақ әйелінің болмысына көңіліңіз тола ма? Бұл енді айтайын ба? Я, айтыңыз, тыңдап отырмыз. Теледидардың даусын басып қойыңыз. Дегенге келетін болса, оған көңіл толады. Көңіл тола, шындық керек. Бірақ, ана, бір нәрсені ұмытпайық. Тағы да қазақта үрметтер бар ғой. Құралай бастаған көш, кейде бағытынан жаңылық болады деп. Сондықтан да, әйел ананы қадірлей отырып, көшті ер адамдардың бастаған дұрыс па деп ойлайым. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Естілмей қалды. Сондықтан да деп бірден келіп. Шынымен де біздің көрермендеріміз өте жақсы пікір айтып жатыр. Дәл қазір назарларыңызға бір бейне сюжетті ұсынамыз. Экранға назар аударыңыздар. Еркек пен әйелдің арасында физиологиялық тұрғыдан айырмашылық бар екені белгілі болғанымен, қоғам заңдылығынан екеуінің әлде қайда теңескенін аңғару қиын емес. Тіпті қазіргі кезде ер мен әйелдің теңдігі туралы арнайы заңда қабылданған. Бірақ ғасырлар бойы қалыптасқан ер адамдардың үстемдігі туралы түсініктен арыла алмай жүргендердің бар екенін мойындауымыз керек. Мысалы, қазір шалбар киіп көлік тізгіндеген қыз келіншекті көрсе, тыржия қарайтындар бар. Әйел адамның орны отбасы, ошақасы дейтіндерде табылады. Мұндай адамға әйел адам масаттанғаннан, не мақтанғаннан емес, қажеттіліктен баратынын түсінуіміз керек секілді. Ал түптеп келсек, жеке адамның жеке кеңістігіне қол сұғу заңмен қудаланатынын ескергеніміз жөн.
қымбатты көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Біздің тақырымыз әйел мен ер тең бе деп аталады. Енді бағанадан бері жалпы айтып жатырмыз, әйел адам ер адамның жаңағы киімін де кейде жұмысын да істейді, тіпті көлігін де тізгін де деп. Бірақ әйел мен ер адам тең деген кәдімгідей заң бар екен, сюжетте көрдік. Бұған не дейсіздер? Енді ол әйел адам менен ер адам тең деген заң болған менен біздің қазақи менталитетте бұрыннан келе жатқан әйел менен ер адам тең деп айта алмаймыз ғой. Енді ол жұмыста тең есер, жұмыс қазіргі енді заманның ағымына қарай бәріміз де оқығанбыз, бәрі азаматтар оқыған, бәрі де жаңа қызмет істейді, жұмыс істейді, жұмыс жағынан теңелер, бірақтан ол үй тұрмысында семья жаңағы жанұядағы тәрбие жағдайда, отбасылық жағдайда, физиологиялық жағынан қалай айырмашылық болса, тәлім тәрбие жағында да, еркектік әйелдік жағында да не бар? Біз демек жаңағыдай біреудің жеке кеңістігіне қол сұғып отырмыз деген сөз ғой, иә? Қазір жалғастырамыз. Манат апа, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апа байланысқа шығыпты. Саламатсыз ба? Ой, рахмет, рахмет. Жатырып отам, қал жақсы ма? Жақсы, аман есен. Өзіңіз қалыңыз қалай, Раушан апа? Ақырындап, әйтеуір аурудан кішкене айығып келе жатқан сияқтымыз. Не? Манатқа қояйын, бір сұрақ қояйын деп едім. Жақсы. Қатқыласыз ғой. Мына еркек пен әйел тең бе дейді. Ешқашанда әйел жоғары болмайды. Еркектің аты еркек, әйелдің аты әйел. Жаңағындай мынау бір апайым айтатын, үйден бір шляпа киіп шыққан ер адам жетпейді деп. Сондықтан да қалай болғанда да ер адам ол рөлі өте зор деп ойлаймын. Содан кейін мына апаларымыз кейде бір үлкен адамдарымыз шалбар кигенде мен енді кейбіреуіне қарсымын, кейін құптаймын. Өйткені үлкен адам болғаннан кейін мына тізелер ауырады, белдері ауырады, кішкене анау отырып тұруға да ыңғайлы, оны сәнге бір фигурамды көрсетейін деп кимейді. Бір ыңғайлы өзінің жылылығын іздейді де сондаймен киеді. Анда санда мен өзім де киемін. Сонымен енді мына кейде мен қарным ашатын кей әйелдер мынау немен дейді, ластина дей ма, немене пәләні бір бәлі жапсырып тұрып, бүкіл дене мүшенің бәрін көрсетіп, ана толық әйел, арық әйел, бүкіл нәрсенің бәрін киіп алады. Соған менен ананы көріп тұрып өзім ұяламын. Сондайға мен қарсымын. Енді шалбар киюге болады деп ойлаймын. Манат қатарлас құрбым ойы қалай екен? Рахмет, Раушан апа, сізге. Үнемі біздің күнделікті бізге хабарласып отырады, біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апамыз хабарласып. Мен де жаңағы Раушанның айтқанына қосыламын. Шалбарды енді жаңа сәндікке емес, кейде денсаулыққа байланысты дейді. Ол денсаулыққа байланысты киген кезде енді үйінде киер, кейбір жағдайда, ал енді сыртқа шыққан кезде сол бұрыннан келе жатқан сол шалбардың орнына жылылау киімді киіп, сыртынан көйлегін киіп те шығуға болады ғой. Мен әсіресе үлкен кісілердің той томалақта, мынау көпшілік жиналған жаңағы Құран оқытатын жерде, сондай жерлерде шалбар киіп барғандары өте ерсіге көрініп отырады. Апа, енді шалбар, шалбар дейміз, бұл бір бітпейтін дау расымен де, әркім өзі білсін не кисе де деп, мысалы айтады ғой көбісі. Мысалы айтыңызшы, шалбардан бөлек жаңағы үлкен жаңағы 60-тан асқан апаларымыздың өзі жаңағы қасын татуаж жасатып алып, көзіне жаңағыдай қыр салдырып алып, шашын жаңағыдай әдемі бір өзгеше бір түске бояп алып жатады. Қазір енді біз заманға қарай бәріміз сән қойлықты, әдемілікті қуып жүрген адамдармыз ғой. Көбіне қазір 65-тен асқан, 68-ге келген апалары да жұмыс істейді. Жұмыс істегеннен кейін халықтың алдында болғасын. Өзіңіз сондай апаларды көрдіңіз ғой, айтыңызшы, жасырмай. Енді халықтың алдында болғаннан кейін олар жаңа халықтың алдында дұрыс жүру үшін жасайды. Енді мен ол апалардың өзін бойын күтіп, сәнденіп жүргеніне қарсы емеспін. Бірақ
татуаж жасау, ол жағына кішкене қарсы. Иә, шашты енді қара түске өзіне, қазір тегі үлкен кісілерге қара түске бояған жарасады. Енді қызыл жасыл емес, әргім енді өзінің жасына қарайғаны кішкене бояса да, бірақ сәнденіп өз бойын тіктеп дұрыстап жүргеніне мен қарсы емеспін. Ал жаңағыдай татуаж жасау, басқа жасауға енді қарсымын. Тіпті жастарға да қарсымын оған. Ал мысалы апаның қасы жоқ болса, мысалы күйеуінің мысалы қасы сирек өседі. Ондай кезде қалай жасамайды дейді әйгерім. Ол сирек өссе де орны қасы бар, әр нәрсе өзінің уақытысымен ғой. Мысалы үлкен кісілерге өздерің айтып отырсыңдар жаңа. Кез келген сырттан қараған кісі де үлкен кісілер баттайтып бояп отырса, ол оның түріне жараспайды бәрібір де. Тура сондай ғып бояса, жастарға кішкене жарасады. Әркім өзінің жасына лайықты болу керек қой. Жасқа лайықты болу керек, бірақ үлкен кісілер үлкен екенмін деп сәнденіп жүргені өзіне жарасатындай киініп, өзіне жарасатын прическасын жасап, өзіне жарасатын сәнді киімін киюге мен қарсы емеспін. Апа, әйгерімнен жалпы қорытынды сөз сұрағым келіп отыр. Біздің экранның арғы жағында бізді көріп, бізді тамашалап отырған көрермендерімізге не айтасыз хабардың соңында, қорытынды ретінде? Біз әйел адам ретінде өзіміздің нәзіктігімізді жоғалтпауымыз керек. Сонда да көйлек кімге ыңғайлы, солай киіну керек деп ойлаймын. Қыздар, жаңағы менің қарындастарым, сіңілерім бәрі көріп отыр ғой бізді. Келіндер көріп отыр, Жетісу телеканалының келіндері көріп отыр. Бәрлерің шалбар ки деп айтпаймын. Жұмыстың ыңғайына байланысты. Жаңағы әркімнің өз қажеттілігіне байланысты. Иә, әркімнің өз қажеттілігіне байланысты кию керек деп ойлаймын. Бірақ та сонда да қыз адам нәзіктігін сақтау керек. Ол шалбар кидім деп мысалы аттай шабып жүру керек емес деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, рахмет әйгерім сізге. Манан тапа, хабарымызды өзіңіз қорытындыласаңыз. Енді осында естіп отырған барлық жастарға айтатынымыз, енді ол кейбіреулер шалбар кисе де мәселе соған қарап қаған жоқ. Мәселе бір шалбарда емес дейсіз ғой. Киім, барлық уақытта жастар киімдерін өзінің денесіне лайықты, өзіне жарасатындай ғып, әсіресе мынау тіпті өте қысқа кигеннен өзіміздің де көзіміз тайып кетеді, ол еркектердің де көзін тайдырады. Сондықтан тізеден кішкене ғана жоғары, өзінің денесіне жарасатын, өзінің бойына жарасатын, тек қана киім емес, мінез құлықтары да сымбатына қарай, мінез құлқы адамның тек сырты сұлу емес, жан дүниесі де сұлу болу керек. Жан дүниесі сұлу, инабатты, жаңағыдай тіке қарамай, үлкенді сыйлайтын, кішіге құрмет көрсе алатын көркем мінезді қыз келіндер болып өссе деймін жастарымызға. Манат апа, үлкен апаларымызға не айтасыз? Үлкен апалар, құрдастарыңызға. Өзімнің құрдастарыма айтарым, енді қартайып қалдық деп ол кісілерде отырмай, өз денесін сымбатты ұстауға, ол кісілердің де сәнденіп жүруге қақысы бар, бірақ киімді өзіне лайықты ғып, өзіне жарасатындай түрде киіп, біздің артымыздан еріп келе жатқан келіндер бар, артымыздан еріп келе жатқан жастар бар, соларға үлгі болатындай, шіркін мына апалар сияқты дегендей, өз денесіне жарасатын қонымды затпен өзінің жасына келісетіндей болып жүрсе деймін. Енді жастарға үлгі бола білейік деймін. Иә, дұрыс қой, енді расымен де жаңағы әйгерімнің сөзінен кейін үлкен апаларымыз расымен де жастарға үлгі болатынына сенімдіміз. Сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздерге рахмет. Сізге рахмет, осындай жаңағыдай біздің сөзімізді қабыл алып, үнемі біздің жаңағы хабарымызға келіп қатысасыз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.